сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Бүгін практикалық сабағымыздың кезекті сабағын бастайық, тәжірибелік сабақтың. Енді бізде алдыңғы сабағымызда өткенде автокөлігіміз негізінен үш негізгі бөлшектен тұратын болды: қозғалтқыш, шасси және де шана. Енді оның біріншісіне тоқталатын болсақ, бізде қозғалтқыш бүгінгі сабағымыз, яғни қозғалтқыш қандай бөлшектерден тұрады, қозғалтқыш деп отқанымыз не? Енді білім алушылар, бұл сабағымыздың мақсаты білім алушыларды қозғалтқышпен таныстыру және де қозғалтқыштардың қандай түрлері, қандай құрылыстар болады, қандай қызмет атқарады, солар бойынша таныстыру. Енді келесі сабақтарымыз өте жатыр, қозғалтқыштың түрлері, олардың тағы да бөлінуі, топтастырулары. Енді бүгінгі сабағымызда қозғалтқыш қандай ішкі құрылысына тоқталатын боламыз. Енді былай, бізде қозғалтқыш деп отқанымыз не? Қозғалтқыш деп отқанымыз механикалық қуат көзі. Яғни ережесін айтатын болсақ, жану энергиясын механикалық энергияға айналдыратын астық. Міне қараңыздар, мына жердегі жану энергиясын арадағы механикалық айналады, сонда механикалық қуат көзіне айналдыратын астық. Енді қозғалтқыш, енді кішкентай ғана теорияға тоқталатын болсақ, қозғалтқыш бірінші қозғалтқыш деп отқанымыз екіге бөлінеді. Құрылысын екіге топтастырамыз. Бұлай қозғалтқыш механизмдермен жүйелерден тұрады. Механизм деп отқанымыз, енді механизм деп отқанымыз бір заттың екінші затқа әсер ету арқасында болатын нәрсе механизм деп айтамыз. Енді бізде мысалы бір қолмен екінші қолды итеретін болсақ, мына екеуінің арасында әрекеттесу пайда болады, сонда бұны механизм деп айтамыз. Сонда түсінікті. Енді жүйе деп отқанымыз, бұлай бұл үлкен бір-біріне жанаспай тұрған заттар болатын болса, бір-бірімен әсер ету арқылы белгілі бір жүйе. Мысалы, біздің өзімізде білім жүйесі бар. Сол сияқты Қазақстанда басқа да жүйелер бар. Сондай жүйелердің барлығы бір-бірімен алыста тұрып, бір аралдағы тасымалдаушы арқылы байланысатын болса, ондай нәрсені жүйе деп айтамыз. Енді механизм деп отқанымыздың өзі қозғалтқышта екіге бөлінеді. Енді бұлғақты механизм, және де екіншісі газ тарату механизмі. Енді қараймыз, индулақты механизм деп отқанымыз былай. Индулақты механизмнің өзі ішінен екіге бөлінеді. Былай, индулақты механизм қозғалатын және қозғалмайтын бөлшектері. Индулақты механизм қарасаңыздар, міне иін деп не үшін айтылған? Иін деп айтылатын себебі ол бізде иініміз нарадағы білігіміз бұл жүзу білік емес. Мына жағы төмен, аяғы биік болатын болғаннан кейін, мысалы мына өсі былай жоғары, аяғы төмен болатын болса, иін ағаш сияқты иін. Бір сендірі дұрыс емес, сонда иінді. Сондай нәрсе иін ағаш сияқты қиғаш болатын болсын, иін деп айтылған. Енді бұлғақты деп отқанымыз, арадағы ұстап тұратын бөлігін, оны бұлғақ деп айтамыз. Сонда мысалы нарадағы піспек, бұлғақ және де иінді білігіміз, сонда үшеу құрастырып, бұларды қозғалатын бөлшекті береді. Ал қозғалмайтынды, мысалы нарадағы цилиндрлер блогы, оның қақпағы және де артынан картерді үшеуін бізге қарайтын болсақ, үшеуін бұларды қозғалмайтын бөлігі деп айтады. Енді бізде блок деп отқанымыз, мысалы айтады ғой, мысалы бір блок зат алып келді дейді ғой, сонда блок деп отқан бір-бірімен топтастырылып орналасқан. Мысалы нарадағы 4 ойығы бар, сонда 4 піспектің жүретін орны бар жерлерді, мысалы нарада мына екеуінің арасын мына жерде блок деп айтады. Цилиндрлер блогы деп айтады. Піспектер блогы, цилиндрлер блогы деп айтады. Енді үстіңгі жағынан қақпағы, яғни жабылу керек қақпағы, артынан картер деп отқанымыз, бұрандағы май, қазір айтып өтем, майлау жүйесіндегі сұйықтық тұрады, май тұрады, сонда астынан жабылатын нәрсесі картері. Енді бізде ары қарай иіннің мына бетінен мына жерде маховик. Енді қазақша сербер деп айтады, енді маховик деп айта берейік, сонда маховик тісті тәжі маховик орналасады. Сонда маховик деп отқан, сонда әрқайсысының атқаратын қызметтеріне жеке-жеке тоқталайық. Енді цилиндрлер блогы, цилиндрді ұстап тұру үшін ішінде, енді жабылуы үстінен жабылады. Енді бұл екінші механизмге тоқталамыз. Енді картерді отқан астынан жабылады. Енді бұлай мына жердегі қозғалатын бөліктері, мысалы піспек деп отқанымыз нарадағы жану камерасында болған жарылысты өзіне қабылдап бұлғаққа беруге арналған піспек. Енді бұлғақ деп отқанымыз піспек пен иінді біліктің арасындағы жалғастырып отыратын бұлғақ. Одан кейінгісі иін деп отқанымыз иінді біліктің айналу әсерінен мына жердегі маховикте
айналу моментін береді. Енді мына жердегі біз басында айттық, жану энергиясын механикалық энергияға айналдыратын аспап деді қозғалтқыш. Енді қарап отырсаңдар, мына жердегі жарылыс, жанудан жарылыс бар. Жарылыстан болған нәрсені күшті қабылдап түсірек сөйтті иінділікке беріледі. Иінділіктен ары қарай мына жердегі маховикке беріледі. Маховик деп отырғанымыз сонда әрқашан айналыста болады. Сонда бізде кейбіреулер ойлайды, былай бұралған кезде, иінділігіміз айналған кезде мынаған күш береді. Жоқ, керісінше мына жақтан алынған күш былай қарай беріледі. Сонда былайдан әсер етіледі. Сонда қозғалтқышымыздың біріншісі иінділік уақыты механизмінің не бөлшектерімен таныстық. Енді ары қарай ішін ашып, келесі сабағымызда иінділік уақыты механизм деген сабағымызда ішін ашып түсіндіреміз. Енді екінші механизмнің түрі газ тарату механизмі. Енді анықтап қарасаңыздар, газ тарату механизмі. Не үшін газ тарату деп айттық? Енді бұл жерде жану энергиясына, мысалы, жанғыш қоспаны ішіне кіргізіп, және де шығарып тұратын механизм газ тарату механизмі. Енді механизм дегенді алдында анықтамасын бердік. Механизм деп отқан бір-бірімен әрекеттеседі дедік. Нелеріміз, бөлшектеріміз міне. Мына жерде бөлгіш білігіміз бар. Бөлгіш білік мына жердегі әрқайсының клапандарына әсер етеді. Айналу арқылы бөлгіш біліктің жұдырықша түрі болады. Жұдырықшасы болады. Эксцентрик мына жерде сонда жұдырықшасының сопақша жағы келген жағдайда мынаны басылады да мына жердегі неміз ашылады. Неміз клапанымыз ашылады. Және де мына дөңгелек жағы келген жағдайда клапанымыз жабық болады. Сонда мына жердегі қарап отқандарыңыз 4 цилиндрлі болатын болса, 1 цилиндрлі, 2 цилиндрлі, 3, 4 цилиндрлі болатын болса, өзі қарастырып отқан қозғалтқышымызда әр цилиндрде 2 енгізу және де 2 шығару клапандар болады. Сонда әрқайсысының 4-4-ден 16 клапаны бар. Сол 16 клапанның қай кезде ашылып, жабылып тұратын, атқаратын механизмімізді газ тарату механизмі деп айтамыз. Енді газ тарату механизм бөлшектері, бөлгіштілік, мына жердегі реттеуші, мына жерде клапандардың ашылып жабылатын және енгізу шығару клапандары. Енді бұл жердегі осыларды бір-бірімен әрекеттесу арқылы осы газ тарату механизмі аның ішіне жанғыш қоспаны кіргізіп, жанғыш қоспа аяқталғаннан кейін шығарып отырады. Енді бұнда тағы да жүк көліктерінде итергіштер сондай нәрселер болады. Өйткені қозғалтқыштың орналасуы V-образный, V түрінде жұлдызша тәріздес және де оппозитті түрлері бар. Енді мына жерде көрсетіп отқанымыз қатарлы қозғалтқыштың түрі. Қатарлыда осылар ғана болады. Келесі сабағымызда жүйелер жайында және де мынада иінділік уақыты механизм, газ тарату механизмдеріне жеке-жеке тоқталатын боламыз. Аударған назарларыңызға рахмет. Көріскенше.